Нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасы аясында 300 ауыл тұрғыны 1,5 миллиард теңгеге шағын несие алған. Нәтижесінде 285 жаңа жұмыс орны ашылды. Жалпы алғанда агроөнеркәсіптік кешенді инвестициялау 70%-ға өскен. Бұл туралы облыс әкімі Алтай Көлгіновтің қоғамдық кеңес алдындағы есептік кездесуінде белгілі болды. Өткен жылы өңірімізге шамамен 414 миллиард теңгенің инвестициясы тартылды, ал шикізаттық емес сектор салымы 22%-ға артқан. Индустрияландыру картасына сәйкес құны 8 миллиард теңгені құрайтын 10 жоба жүзеге асырылды. Бұл жаңадан 536 жұмыс орнын ашуға мүмкіндік берді. Аграрлық саланың адымы да ұдайы назарда. Мәселен, былтыр астық өнімдері жылдағыдан 16%-ға көп жиналды. Өңірдегі төрттілік малдың өсімі тұрақты. Бұған ауылдықтардың кооперацияларға бірігуі сеп. 18 кооператив құру туралы жоспарланса, бізде 43 ауыл шаруашылық кооперативі құрылды. Ал өңіріміз бойынша барлығы 214 кооператив жұмыс істеуде. Тағы бір оң шешімін тапқан жұмыс ретінде бордақылау алаңдарын құру мәселесін айтуға болады. 505 осындай алаң құруды жоспарлап, барлығы жоспар толықтай орындады. Жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасы бойынша 300 ауыл тұрғыны 1,5 миллиард теңгені құрайтын микрокредиттермен қамтылды. Нәтижесінде 285 жаңа жұмыс орны ашылды ауылдарда. Былтыр облыста білім беру, мәдениет, денсаулық сақтау салаларындағы 46 нысан күрделі жөндеуден өткізілді. Өңірдің әлеуметтік-экономикалық дамуына нұрлы жер, нұрлы жол мемлекеттік бағдарламалары оң ықпал етуде. Елбасының тапсырмасына сәйкес аталған бағдарлама шеңберінде облыс экономикасын қолдауға 28 миллиард теңге бөлінген. Оған кетеуі кеткен 420 шақырым жол жөнделіп, құрылыс индустриясы қарқын алды. Аталған екі бағдарлама бойынша 2215 жұмыс орны ашылып, жергілікті кәсіпорындар толық күшімен жұмыс істеуге мүмкіндік алды. Нақты нәтиже ретінде соңғы 2 жылда 3000 отбасының баспаналы болуын айтуға болады. Нұрлы жол бағдарламасы нәтижесінде біз былтыр 500 шақырым жол жөндеуге бастаған болатынбыз. Оның бүгінде 33 миллиард теңгеге 420 шақырымы аяқталды. Қалған жұмыстары биыл атқарылатын болады. Ал облыстық маңызы бар жолдардың 128,5 шақырымы жөнделді. Орал қаласында жұмысы басталған 67 көшенің 61-і аяқталды. Қалған көшелерді жөндеу биылғы жылдың жоспарында. Жыл басынан бері облыс бюджеті 4 рет нақтыланды. Мәслихат сессияларында 64 шешім қабылданып, оның басым бөлігі орындалды, дейді облыстық мәслихат хатшысы Мәлік Құлшар. Қоғамдық кеңестің 5 кеңейтілген отырысында тұрғындарды алаңдатқан өзекті мәселелер қаралған. Бұл туралы облыстық қоғамдық кеңестің төрағасы Ербол Салықов баяндады. Сырма ауданына қарасты Қособа ауылына мәдениет үйін салу, Тасқаладағы жас мамандарды баспанамен қамту. Есепті кездесуде кеңес мүшелері осы және өзге де түйткілді мәселелерді көтерді. Қособадағы мәдениет үйі мәселесін мен білем. Оны есепті кездесуде де айтып жатыр. Біз қазір оны қаражат жөнінде қарастырып жатырмыз. Біз жылдың басында отырмыз ғой қазір. Қаражаттың түсуіне байланысты бұл біздің жоспарымызда тұратын болады. Ал Бақтығол Жұмажанұлы қойған сұрақ өте өзекті. Рахмет сізге. Аудандарды дамыту, ол кадрсыз қалай дамытамыз біз? Ол жерге мұғалім жібермесек, ол жерге дәрігер жібермесек, ол жерде дүйім халық бар. Сондықтан бұл мәселені біз қарастырамыз. Бұл бақылауда тұрған мәселе. Оған қаражат бар. Жастарды біз жіберуге дайынбыз. Барам деген жастар толық қолдаймыз. Барған кезде жаңағы үйіне көмектесуге ол қаражат беріледі. Сондай ақ кеңес мүшелері мемлекеттік бағдарламалардың орындалуына қатысты өз ұсыныстарын айтты. Бүгінгі қатысушылардың барлықтары осы өңірде әлеуметтік экономикалық бағдарламаның мемлекеттік бағдарламаның барлығының жүзеге асырылуы жақсы деңгейде деп, әсіресе ауыл шаруашылығына, мал шаруашылығы көптеген жұмыс атқарылған туралы айтылды. Биылғы енді қуантатын жағдай 2018 жылы Орал Озинки Российский Федерация жолының аяқталатынын айтылды. Алда көп жоспарлар бар, солардың бағыттары орындалса біздің болашағымыз өте зор болатынына сенеміз. Население района области, я думаю. Біздің ауданның 63%-ы көгілдір отынмен қамтылған. Әлі 22 елді мекенде газ жоқ. Осы мәселе шешілсе деген ұсыныс тастадық. Кездесу соңында үстіміздегі жылға арналған жоспарлар белгіленді. Олар депо көпірінің құрылысын аяқтау, Орал жылу электроорталығына магистралдық газ құбырын тартуды жалғастыру, қоғамдық сананы одан әрі жаңғырту мен жолдау жүктеген міндеттерді жүзеге асыру. Назерке Тоғжан, Рүстем Ишанов, Эльдар Аюпов, Ақжайық арнасы.